Мені сындырам деп ойлайсыңдар. Көріңдер, мен от пен судан өттім. Мен дайынмын. Иә, достар, осы жексенбіде ең қызықты жекпе-жектердің бірі болмақ. Илья Тупури Оливейра мен жеңіл салмақтағы белбеу үшін таласып шайқасады. Толық жекпе-жек және тікелей эфирге сілтеме менің телеграм арнамда болады. Осы бейненің төменгі жағында сілтемесі бар. Ал біз пресс-конференцияны тыңдауға кеттік. Сіздермен бірге төбелес арнасы арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз бастаймыз. Ассалаумағалейкум бәріне, келгендеріне рахмет. Кімде бірінші сұрақ бар? Тупуриядан бастағым келіп тұр. Бүгінгі жанкүйерлердің реакциясы жайлы сұрағым келіп тұр. Сен соңғы уақыт адамдардың сүйікті жауынгерлерімен шығып жүрсің. У деген дыбыстарды естудесің. Енді жекпе-жекте сені адамдар қолдайды деп ойлайсың ба, немесе жаман адамның рөлін ойнау керек? Шыны керек, мен бұған үйрендім. Мен бар болғаны жексенбідегі жекпе-жектен ләззат алғым келеді. Болғаны. Оливейра, сен UFC тарихындағы ең көп сабмишн мен нокауттардың иесісің. Егер сен уәде бергендей оны бірінші раундта жеңсең, UFC мен дивизиондағы жігіттерге не айтасың? Charles, você é o cara que mais teve finalização na história do UFC. Se você for lá e finaliza o William, o que isso significa e que mensagem que você manda para todo mundo? Boa. Мен оны мерзімнен бұрын жеңгім келмейді. Мен оны жеңгім келеді. Сол үшін келдім. Жеңіп менің қолымды көтереді. Осыған дайынмын. Ал егер сіздерге қазақша контент ұнап, еңбегім ұнап, қазақша контенттің дамуын қаласаңыздар, осы нөмірге кез келген қаражатты жіберсеңіздер болады. Барлығы арнаның дамуына кетеді. Алдын ала алғыс айтамын. Ал сен ше Тупурия, Оливейраны бірінші раундта талдырсан, ол сенің мұраңа қалай әсер етеді? Басқаларға не дейсің? Ол жеңгісі келеді, менімше бұл өте бұлыңғыр ой. Бірақ Vamos, galera, arriba, vámonos! Оливейра, сен UFC-де Тупурия алғашқы кәсіби жекпе-жегіне шықпай тұрып шығып жүрдің. Сен үшін бұл тәжірибе қаншалықты маңызды? Charles, você começou no UFC e já foi campeão antes do William ter a primeira luta dele. O que significa essa experiência numa luta como essa? Жігіттер, бұл белгілі кезеңдер болған. Болған іс болды, маңызды емес. Мені сындырам деп ойлайсыңдар. Көріңдер, мен от пен судан өттім. Мен дайынмын. Guys, these are stages and they're phases and it doesn't matter what's past is past. These are waters under the bridge. And I'll tell you, if you guys think you're breaking me down, believe me, I was forged in the fire. I'm ready for this. Салам алейкум. Тупурия, сенің Холлоуэй мен Волконовскийге қарсы жекпе-жектерін өте маңызды секілді көрінді. Оливейраға қарсы шығып тұрғанын ең маңызды жекпе-жек десе бола ма? Айтарымды білмеймін, шынымды айтсам, ерекшелік жоқ. Бұның себебі сен өзіңді сол шында елестетіп, жарқын жұлдыз болып, жетістікке жеткенді елестеткеннің арқасында ма? Мүмкін себебі бәрі бірдей? Сен сұхбатта оған бармаймын, ол өзі маған атылады дегенсің. Кеше ғана Оливейра бұған, я, мен оған қарай атыламын деп жауап берді. Жаттап алыңдар, ол алдыға атылуға тырысады. Ол жасай алмайды бұны, тек тырысады, әрине жеңуге тырысады. Сен таңғалдың ба оның саған өзі атылып баратынына, және бұл саған жақсы бола ма? Ол өзі саған жақындағаны? Жоқ, мүлде. Бұл оның жұмысы. Ол өзіне сенімді болуы керек. Бұл жекпе-жек 2 минуттық спринтқа айналуы мүмкін бе? Біреуін құлап жерде бәрін аяқтағанға дейін.
2 минуттық спринт пі? Жоқ. Ол алдыға атылғысы келеді, бірақ қолынан келмейді. Сосын ол менің ойынымды ойнайды. Мен айтқандай. Бұдан бұрын Ислам Махачев сұхбат берген еді. Ол жеңіл салмаққа қайта оралуын жоққа шығармады. Бірақ бұл сенің қолында болса, сен онымен жартылай орта салмақта 3-ші белбеуді алғың келетін беді, немесе жеңіл салмақта шыққың келе ме? Мен үшін онымен жартылай орта салмақта шыққаным жақсы. Оны жеңіп 3-ші белбеу аламын. Бұл мен үшін ең үздік сценарий болатын еді. Соңғы жекпе-жекте біз сабырлы байсалды Оливейраны көрдік. Баяғыдай атылып алға бармадың. Соңғы жекпе-жекте бұл өзгерісін мансабында ұзарту үшін жасалды ма? Немесе қарсыласына солай ыңғайды таптың ба? Charles, in your last fights, we've seen you less and more calculated and less chaotic. And do we feel that this is you kind of adapted your career so you can, take it longer, and this speaks for longevity, or this was just adapting to a new type of game? Бұл даму, тәжірибе. Әр жекпе-жек сайын өсесің. Болғаны, үнемі үйге қайтып өткеннен сабақ аламын. Осыдан да қиналамын, шыны керек. Атылатын стилімді жоғалтамын. Бірақ бәрібір алға ұмтыламын, салқынқандылықпен. You're always looking to grow. That's what I do when I go back home. It's not without losing my style, continue to be aggressive, but just thinking twice about it. Оливейра, сен нағыз аңыз жігіттермен шайқастың. Пория, Гейджи, Чендлер, ал әзіргі назардың бәрі Топурияның маңында. Топурияда атап өткен жігіттер секілді аңыз дейтіндей деңгейі бар ма? Charles, você enfrentou lendas do esporte, você passar por Poirier, Gage, o pessoal mais recente. O Topuria, ele tem, você vê nele elementos dessas lendas com quem você lutou, ou você acha que para ter isso você tem que também ter tempo de casa para mostrar? Әр жауынгердің қабілеті бар, рухы бар. Атап өткен жігіттердің жастары қаншада? Олар жеңіл салмақтың шынында ма? Олар аспаннан түспеді, жастары қаншада? Топурия жеңіліп көрмеген, аш, тентек жүгірмек. Оған әлі көп нәрсені дәлелдеу керек. Every fighter has different levels of things, different approaches to things, and the way that they take up on fights. And Ilya is just coming out there and just very young, very hungry. He's also undefeated, but there's a lot to prove still. Сен жекпе-жекке шығарда арыстан секілді бастан-ақ алға ұмтыламын деген едің. Топурия дәл осыны күтіп тұр. Ішінде бұл ойынды ойнамаған жөн, оның күткенін жасамаймын деген ой бар ма? Немесе бұл қызық болады, күтіп тұрған нәрсесін жасап, бәрібір оны жеңемін деп ойлайсың ба? E o Ilya falou que sabe o que você vai fazer, que você vai para cima, que é isso que ele espera que você faça. Você acha que vai ser interessante fazer assim, bem, ele espera que eu faça isso e eu não vou fazer, ou eu vou fazer exatamente o que ele espera e mesmo assim eu vou ganhar dele? Негізі бәрі біледі не болатынын. Бұл тағы бір жігіт, басы менің алдымда жататын. Ал енді бұл жекпе-жекте кім жеңеді, қалай ойлайсыздар? Оливейра ма, Топурия ма? Комментарияға өз ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған төбелес арнасы, жақсы жаңалықтарда жүздескенше, қош аман, сау болыңыздар.